Түркістандық жас патриоттар елге оралды. Облыс атынан барған бір топ үздік оқушылар Алматы қаласындағы Балдәурен оқу-сауықтыру орталығында жас патриоттардың 6-шы республикалық форумына қатысқан. Патриоттық тәрбие беруді көздейтін форумда түркістандық оқушылар үздік нәтижеге қол жеткізіп келді. Үздік нәтиже көрсеткендердің бірі Диас Мықтыбекұлы. Ол білім аламандарында топ жарып жүрген озат оқушы. Форумда өзінің алғырлығымен көзге түсіп, жас патриот түспелгісіне және арнайы алғыс хатқа ие болды. Бұл жетістіктерді біз Қазақстан Республикасы бойынша форумына қатысып, сол жерде көзге түсіп, тапсырмалардан өтіп, физикалық тапсырмалардан өтіп, бұл Балдәурен лагерінде Болгария чемпионатында болып, 4 дүркін күміс жүлдегер. Бір алтын жүлдегер атанам. Және де сол уақыттан кейін мен қайтадан бардым Болгарияға. Үстіп форумда патриот болдым. Бірінші рет барғасын сәл қобалыздым. Енді Құдай нәсіп етіп осын алдық. Шәкіртінің бұл жетістігіне ұстазы да дән риза. Өте ақылды, қамқоршы, жалпы барлық көп нелерге қосымша насихаттарға көп қатысып, халықаралық жүлделерге ие болған бір алтын медалі бар олимпиада математикадан. Одан кейін екі бір күміс несі бар медалі бар, одан кейін үш қола медалі бар. Диас оқушым осындай республикалық форумға қатысып, төс белгісімен марапатталып, үлкен жетістікке жетіп келе жатыр деп есептеймін. Жалпы форумның мақсаты Қазақстанның жас патриоттарын тәрбиелеу және отан алдындағы азаматтық борышы мен міндеттерін орындауға дайындығын қалыптастыру. Сол 2016 жылдан бастап Түркістан облысында 262 жас патриот медалін төсіне таққан жастар бар. Соның ішінде былтырғы және биылғы оқу жылдарында жазғы уақыттарда осы Балдәурен оқу-сауықтыру орталықтарында демалған, лагерінде демалған оқушыларымыз және оның ішінде де іріктеуден өткен әскери немесе жаңағы өзінің әскери мамандықты таңдап отырған және өзінің мектебінде жақсы үлгісімен, тәрбиесімен көріне бастаған және де қоғамдық жұмыстарды белсене араласқан оқушыларымызды осы жерге шақырылған болатын. Қазақстандық жас патриоттар академиясы 2016 жылы құрылған. Осы 8 жыл ішінде академияға 3,000-нан астам қатысушы мүшелікке қабылданған. Қазіргі уақытта жас патриоттар еліміздің әртүрлі аймақтарында патриоттық бағыттағы іс-шараларға белсенді қатысуда. Шұғыла Ғалиқызы, Досжан Аяған, Түркістан 24.